Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз әрмен қарай дәрісімізді жалғастырамыз. Яғни стегонографиялық жүйелерді іске асыру әдістері. Кіріспе ретінде осы стегонографиялық әдістің айырмашылығына тоқтау өтейік. Криптография бұл құқық бұзушыға ақпаратқа қол жеткізбеу. Ал стегонография ақпараттың бар фактісін жасыру. Стегонография бұл берілу фактісін құпия сақтау арқылы ақпаратты жасырын беру туралы ғылым. Бұл терминді Иоганн Тритмюс 1499 жылы өзінің стегонография деп аталатын трактатында негізген болатын. Ол сиқырлы кітап ретінде шешілген болатын. Стегонография – стегоныс құпия, құпия графика жазу дегенді білдіреді. Стегонография – бұл хабарламаны беру фактісін жасыратын байланысты ұйымдастыру әдісі. Ерекшеліктері – құпия хабарламаның мазмұнын жасыратын криптографиядан айырмашылығы – стегонография оның болу фактісін жасыратын. Әдетте хабарлама, сурет, мақала, сатып алу тізімі, хат немесе судоку сияқты басқа нәрсе сияқты болып, жасырын түрде беріледі. Стегонография әдетте криптография әдістерімен бірге қолданылады, осылайша оны толықтырады. Стегонографияның таза криптографиядан айырма артықшылығы хабарламалар назар аудармайды хабарламаларға. Шифрлау фактісі жасырын емес хабарламалар күдік тудырады және криптографияға тыйым салған елдерде өздерін айыптауы мүмкін. Осылайша криптография хабарламаның мазмұнын қорғайды, ал стегонография кез келген жасырын хабарламалардың болу фактісін қорғайды. Біз енді тарихынан тоқталып өтетін болсақ, бұл тарихының бағыты бойынша алғаш рет бұл жазылу Геродот жазбаларында айтылған болатын. Яғни бұл 4400 жылы, яғни біздің ғасырымызға дейін. Стегонографияны алғаш рет ертеректе Шумер жазбасында айтылған болатын. Негізгі түсініктер. Стегонографиялық жүйе стегосистема деп айтылады. Ақпаратты беру үшін жасырын арнаны құру үшін пайдаланатын әдістер мен құралдарды біріктіру. Хабарлама бұл жағдайда хабарлама дегеніміз, яғни сүтпен жазылған парақ, мысалы, бұрынғы кездерде құлдың басына ақпаратты жазып, келесі тайпаға жіберетін болған. Және сол сияқты сандық файл немесе жасырын ақпараттың жалпы атауы үшін қолданатын термин. Контейнер – құпия хабарламаны жасыру үшін қолданылатын кез келген ақпараттың атауы. Стегонографиялық арна, немесе стего канал деп айтамыз, стего контейнердің тарату арнасы. Кілт – стего ключ дейді, стего контейнерді жасыру үшін қажетті құпия кілт. Стего жүйелерді кілттер екі түрлі болып келеді, яғни құпиялы және ашық түрде. Классификациясы бойынша 90 жылдардың соңында стегонографияның бірінші бағыттары анықталды. Яғни ол классикалық стегонография, компьютерлік стегонография және сандық стегонография. Классикалық стегонографияға симпатиялық сия немесе симпатический чернила деп айтамыз. Классикалық стегонографияның ең көп таралған әдістерінің бірі. Яғни бұл симпатикалық көрінбейтін сияны қолдану. Мұнда сиямен жазылған мәтін белгілі бір жағдайларда ғана көрінеді. Яғни ол жылыту арқылы, жарықтандыру арқылы, химиялық реакция арқылы. Бірінші ғасырда біздің заманымыздан, яғни Александрия философы ойлап тапқан болатын, олар орта ғасырларда қазіргі уақытта да қолданылады. Химиялық тұрақсыз пигменті бар сия,
Бұл сиямен жазылған қарапайым қаламен жазылған сияқты, бірақ белгілі бір уақыттан кейін тұрақсыз пигмент ыдырайды, және мәтіннен із қалмайды. Кәдімгі, яғни қаламен жазылған сияқты, мәтінде қағаздағы деформациясының орны қалады. Классикалық стегонография, басқа стегонографияның әдістерін айта өтетін болсақ, бұл екінші дүниежүзілік соғыс кезінде микрокарточкалар белсенді қолданылыр, яғни бұл жерде хаттың мәтінін жасыратын микроскопиялық фотосуреттер. Ақпаратты жасырудың бірқатар балама әдістері бар. Бұл шартты түрде орналасқан карталар палубасының бүйіріне жазу, пісірілген жұмыртқаның ішіне жазу, жаргон шифрлары деп аталады. Мәтінге қойылған трафареттер тек қана мағыналы әріптерді қалдырады, жіптердегі түйіндер, яғни осындай сияқты тәсілдер. Қазіргі уақытта стегонография көбінесе арнайы бағдарламалық жасықтаманы қолдану арқылы ақпаратты мәтіндік, графикалық немесе аудио файлдарда жасыру деп түсіндіріледі. Міне алдарыңызда яғни арнайы трафарет арқылы текстен жасырын мәлімет алынып отыр. Сосын жаңағыдай қағазға сүтпен жазылған көрініп тұрсыздар, сүтпен жазылған, оны жылтқаннан кейін андай жазылған ненің қандай ақпарат жазылғаны көрінеді. Компьютерлік стегонография. Компьютерлік стегонография дегеніміз бұл компьютерлік платформаның ерекшеліктеріне негізделген классикалық стегонографияның бағыты. Кейбір мысалдарды келтірейік, яғни компьютерлік файл форматтарының резервтік өрістерін пайдалану, әдістің мәні, кеңейту туралы ақпаратпен толтырылмаған, кеңейту өрісінің бөлігі әдепкі бойынша нөлдермен толтырылады, тиісінше біз деректерді жазу үшін осы нөлдік бөлік қолдана аламыз. Иілгіш дисклердің пайдаланылмаған жерлерінде ақпаратты жасыру әдісі бұл әдетте қолданылған кезде ақпарат дискінің пайдаланылмаған бөліктеріне, мысалы, нөлдік жолға жазылады. Экранда көрсетілмеген формат өрістердің ерекше қасиеттерін пайдалану әдісі бұл әдіс сілтемелер. Көрсеткіштер алу үшін арнайы көрінбейтін өрістерге негізделген. Мысалы, қара фонды қара шрифтпен жазу. Файлдық жүйелердің ерекшеліктерін пайдалану қатты дискіде сақтау кезінде файл әрдайым. Кластерлердің бүтін санын алады. Сандық стегонография. Сандық стегонография сандарға қосымша ақпаратты жасыруға немесе енгізуге негізделген классикалық стегонографияның бағыты бұл объектлердің кейбір бұрмалануынан тудырады. Бірақ әдетте бұл сандарды мультимедиа объектілер болып табылады және орташа адамның сезімталдық шегінен төмен бұрмаланулар осы объектілердің айтарлықтай өзгеруіне әкелмейді. Сонымен қатар сандық шу арқашқан аналогтық сипатқа ие цифрландырылған объектілерде болады. Бұдан басқа осы объектілерді ойнату кезінде қосымша аналогтық шу және жабдықтың сызықты емес бұрмалану пайда болады. Мұның бәрі жасырын ақпараттың көрінуіне ықпал етеді. Сандық стегонографияға мына мысалдар келтірілген, яғни мына ағаш суретінің астында мысықтың бейнесі жасырылған. Сандық стегонография. Желілік стегонографияны айта кетуге болады, яғни жақында жасырын ақпарат компьютерлік желілер арқылы деректерді беру хаттамаларының ерекшеліктерін қолдана отырып берілетін әдістерді танымал болды. Мұндай әдістер желілік стегонография деп аталады. Желілік стегонографияның түрлері бар, яғни бұл WLAN стегонографиясы сымсыз желілерде стегонограммаларды беру үшін қолданылатын әдістерге негізделген. WLAN стегонографиясының практикалық мысалына мына, яғни Hidden Communication System for Corrupted Networks. Сонымен қатар IP телефонияны пайдаланатын сөйлесер кезінде хабарларды жасыру, яғни LA стегонография. Мысалы, қабылдағыш кешіктіретін немесе әдейі білдіретін және елемейтін пакеттерді пайдалану және пайдаланылмайтын тақырып өрістерінде ақпаратты жасыру. Сандық стегонография, яғни бұл жерде алгоритмдеріне тоқталайық,
жасырын ақпаратты енгізудің барлық алгоритмдерінің бірнеше кіші топтарға бөлуге болатындығы, сандық сигналдың өзімен жұмыс жаса арқылы, мысалы, LSB әдісі жасырын ақпаратты дәнекерлеу. Бұл жағдайда түп нұсқаның үстіне жасырылған кескін, яғни дыбыс, кейде мәтін қабаттасады. Көбінесе осы енгізу үшін қолданылады. Және файл пішімдерінің ерекшеліктерін пайдаланады. Бұл ақпаратты метадеректерге немесе басқа пайдаланылмаған файл өрістерін жазуды қамтуы мүмкін. Стандық стеганография әдістерінің ішінде LSB әдісі. Ең аз мәнді бит. Бұл әдістің мәні контейнердегі соңғы маңызды биттерді жасырын хабарламаларының биттеріне ауыстыру болып табылады. Бос және толтырылған контейнерлер арасындағы айырмашылық адамның қабылдау органдары үшін сезілмеуі керек. LSB әдістері шабуылдардың барлық түріне тұрақсыз және оларды деректердің арнасында шу болмаған кезде ғана қолдануға болады. LSB кодталған хабарламаны анықтау цифрлық сигнал үлгілерінің кіші биттері диапазонның мәндерін бөлуін аномалды сипаттамалары бойынша жүзеге асырылады. Стеганографияны қолдану. Қазіргі принтерлерде, яғни қазіргі жаңа, кейбір заманауи принтерлерде қолданылады. Басып шығару кезінде әр бетке басып шығару уақыты мен күні, сондай-ақ принтердің сериялық номері туралы ақпарат бар. Кішкене индуктерлер қосылады. Су белгілері, яғни авторлық құқықты қорғау жүйелері мен DRM, яғни жүйелер үшін негізгі болып табылатын цифрлық су белгілері ендіру. Яғни бұл жерде көбінесе террористер пайдаланады деген, яғни жасыру үшін, яғни ақпараттарды тек қана өздері білетіндігіне байланысты осыны қолданады. Арнайы қызметтерде пайдаланылады. Сонымен. Біздің дәрісіміз осындай аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, форумға қоямыз.